суық суға шомылу пайдалы ма таңертең ерте тұрып жуыну көптің әдетіне айналды ұйқыдан оянған ағзаның тез қалыпқа келуіне сергуіне көмектеседі деген ойда ал кейбірі суық суға шомылуды жөн көреді суық суға шомылған адам ауырмайды сырқамайды деген ел арасында сенімде кең тараған соған сеніп қыста суық суға шомылуды әдет қылғандар да бар бірақ суық суға шомылу шынымен де ағзаға пайдалы ма әлде салқын суға түсемін деп суықтап қалуымыз мүмкін бе осы сауалға жауап іздеп көрейік суық суға шомылу шомылдыру туралы алғашқы медициналық деректер 19-шы ғасырда жазылған еңбектерде кездеседі адамзат бұл әдетті ертеде бастаған болуы мүмкін бірақ бізге жеткен дерек осы аталмыш еңбектерде суық судың адамға пайдасы медициналық ем шара ретінде қолданылуы жайлы ештең айтылмаған тек түрмеде шипажайда жатқан адамдарды шомылдырған айтылады әсіресе түрмеде жатқандарды қорқыту мен мәжбүрлеу үшін суық суды пайдаланған соған қарағанда ол кезеңнің дәрігерлері суық суды пайдалы процедура психологиялық және физикалық денсаулықты жақсартушы ем ретінде қабылдамаған қазіргі таңда суық суға түсудің пайдалы не зиянды екенін анықтаған кешенді медициналық зерттеулер жоқ бірақ біршама салыстырмалы зерттеулер баршылық мәселен 2015 жылы нидерланд ғалымдары суық душқа жуынуды әдетке айналдырғандар мен астық душты жөн көретіндердің денсаулығын салыстырып көрген сонда суық суға түскіштерде денсаулығына байланысты еңбек демалысын алу фактісі өзгелерге қарағанда аз болған зерттеушілер үш мың адамды тәжірибеге алып оларды төрт топқа бөлген бірінші топ күніне отыз секунд суық суға түссе екіншісі алпыс секунд ал үшіншісі тоқсан секунд түскен төртінші топ ыстық душқа түскен екен тәжірибе бір айға жалғасқан ғалымдар қатысушылардың денсаулығын үш ай бойы бақылаған бұл аралықта суық суға түскендердің денсаулық жағдайына байланысты еңбек демалысын алу фактісі 29% азайған алайда зерттеушілер бұған нақты ненің әсер еткенін жалпы суық суға түсудің өзі ме әлде оның ұзақтығы ма осы жағын анықтай алмады суық суға шомылудың аурушаңдықты неге азайтатыны әлі белгісіз кейбір зерттеушілер адамның иммунды жүйесін жақсартуға әсер етеді тиімділігі содан болуы мүмкін дегенді алға тартады ал сіз суық суға шомыласыз ба төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын